Мынау үй, мынау туфлилер, мынау жол, мынау столлар, мынау орнықтар. Мынау екінші этаждар, екінші этажда мама отыр. Мама. Менің мамам отыр. Мынау телевизор көріп отыр. Мынау шапкасы. Маманың шапкасы. Маманың шапкасы шынай болады. Ал екінші этажда мамасы мінеді да, бөбесі ұйықтап отыр ма деп қарайды да, ұйықтап қалған. Мынау отыр да. Мынау тарелкалер, мынау абуш, мынау молоко қоятын, мынау соскасы. Стакан екінші, мынау сеттер, сет жанып отыр. Мынау деп, мынау тоғылатын, тоғылады. Мынау да тоғылады. Бірақ мынау деп сет мынаға кіріп отыр да. Мынау да сет мынаға кіріп отыр. Стакан достар, шынай қозы. Достар, шынай де шынай сендер.